суға қатысты күрделі мәселе үлкен михайловка ауданы тұрғындарының суға қатысты айтар шағымдары аз емес олар тіршілік көзін 80 жылдан астам уақыт бұрын салынған су мұнарасынан алып келеді енді екі аптадан бері бұдан да қағылып отыр айтуларынша су шекті түрде ғана беріледі неліктен бұлай болды аудандағы бұл мәселені білік шеше алады ма анықтап көрдік перонная көшесі тұрғындарының су мәселесін реттеу жолында бармаған жерлері қалмаған олар үлкен михайловка ауданына су жеткізетін ұйым өкілдермен сөйлесуден шаршаған екі апта бойы үй крандарынан су ақпай толассыз шағымдардан кейін белгілі бір мөлшерде беріле бастаған айтуларынша тот дәмі бар суды пайдалану мүмкін емес предупреждения нет олар ескерту жасамай суды сөндіріп тастады бұрынғы кездері алдын ала хабарлап біз су толтырып жинап алатынбыз судың неге болмайтынын да айтпайды дүкеннен сатып алуға тура келеді аталған мәселеге орталық сумен жабдықтау немесе басқа да су көздері жоқ тұрғындардың барлығы дерлік тап болған адамдар жағдай түзелмейді ме деп алаңдайды осы домда тұрып жатқанымызға екі жылдай болып қалды келгелі бері сумен проблема бізде су жоқ жазды күні вообще болған жоқ таңертеңнен кешке су болмайды түнгі 12 екіден он бірден береді суды бізде огород бар өте қиналдық суларды бутылкамен баклажкамен тасыдық сол енді бүгін 12-ден, алдында екі күн су болмады бүгін 12-ден дейін су берді халықтың суға жармауының себебі кезекті апаттың орын алуымен байланысты болған оны жою үшін қаражат керек ал адамдардан 450 жүз тенге көлеміндегі соманы жинау қиынға соғады тіпті мүмкін еместей көрінеді тұрғындардың көпшілігі онсыз да суды беру сапасына байланысты ақы төлеуден бас тартып причина аварии была сейчас устранили временно поставили апат орын алып мұнда уақытша екі дәнекерлегіш қойылды құбыр тозған күйде мұнда кеңес заманынан бері ештеңе өзгермеген әкімдік техникамен қамтамасыз сетіп көмегін берді ол экскаватордың әлі келмей өзіміз жалдауға тура келді әр пәтерден жиналатын ақша суды төлеу есебіне кіреді қазіргі таңда бұл сұрақ 240 үйді мазалайды су құбырының тозған бөліктері ауыстырылған кезде ғана тіршілік көзі тұрақты берілмек бірақ бұл билік хабардар жағдайды уақытша ғана құтқаралады. сондықтан орталық су құбырының құрылысын аяқтау жақындап қалды в государственной программы системы... сумен жабдықтау су бұру жүйесін дамытудың мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде қалалық әкімдіктің бөлінген бюджет қаражаты есебінен үлкен михайловка станциясына су құбыры желілерін салу жобасы іске асырылуда біздің жобаға сәйкес ұзындығы алты жарым шақырым болатын 9 көшені қамту жоспарлануда бүгінгі таңда осы кезеңде 6,4 бүтін салынды шамамен 300 метр су құбыры желілерін салу жұмыстары қалды жұмыстар аяқталғаннан кейін ағымдағы жылдың қазан айының соңында желілерді жуып тазалау және дезинфекциялау жүргізіліп кейін қарағанды су компаниясына берледі. тұрғындарға оған қосылу үшін техникалық шарттарға жүгіну қажет болады алайда ешкім су мұнырасын есептен шығарып тастамайды адамдар оның суы ерекше және емдік қасиетінің бар екенін біледі арман қазбекұлы шалқар алтынбеков наталья заяц бесінші